қайырлы күн барлықтарыңызға. Мен дауысым егер анық естіліп тұрса, я деп белгі берсеңіздер. Тамаша, рахмет Назерке, сәлем Жанат. Мен есім Асхат. Бұл платформада мен алғаш рет презентация өткізіп жатырмын, вебинар. Бұған дейін басқа платформа болған. Арасында кейбір дүниелер техникалық мүмкіндіктерге байланысты көрсетілуі мүмкін, көрсетілмеуі мүмкін. Бірақ егер көрсетілмей жатса, оны кейін қайдан көретінімізді мен айтып отырамын сіздерге. Мен презентациядан бастайын. Сіздерге презентация көрініп тұр деп ойлаймын. Бүгін сіздермен біз бүгін дата журналистикаға байланысты, оның ішінде дата журналистикандағы ашық мәліметтер туралы сөйлесеміз. Бұл курсты негізінен дата журналистика кіріспе деп атасақ дұрыс болады. Себебі толықтай дата журналистиканы түсіну, ұғу және оның шарттармен жұмыс істеу ол бір күннің шаруасы емес. Негізінен бұл ұзақ мерзімді жұмыс, және дата журналистика көбіне бұл командалық жоба, яғни бұл бір адам бір өзі барлық элементті істей қояды деуге келмейді. Негізінен дата журналист болу үшін өзінің арнайы шарттары бар, қалыптасқан ендігі критерийлері бар, 8-9 критерий бар, қателеспесем. Дүние жүзінде сол 8-9 критерийге сәйкес келетін өзі 5 ақ адам бар деп айтылды бізге Миссури университетінде. Қалған дата журналистер барлығы осы 9 критерияға сәйкес келмейді екен. Сондықтан бүгінгі вебинарда біз тек мынадай нәрсеге тоқталып өтеміз. Ол ашық мәліметтер дегеніміз не? Ашық мәліметпен қалай жұмыс істейміз? Және Google-дың көрсетіп отқан өнімдері бар. Google-дың Google Refine деген бағдарламасы бар. Осы Google Refine бағдарламасын біз қалай қолданамыз? Open Refine деген немене? Және біз оны осы дата журналистика кіріспе тұрғысынан ғана түсіндіреміз. Шартты түрде 3 бөлімнен тұрады бүгінгі вебинар. Бұдан бөлек сіздермен мен қазір Сүлеймен Демирел университетінде жұмыс істеймін. Сол Сүлеймен Демирел университетіндегі студенттерінің жобаларымен таныстырамын. Студенттер дата журналистика курсын оқып жүрген студенттер қазір қандай жобалар жасады, дата журналистикаға енді-енді қадам басып келе жатқан дардың негізгі жіберетін қателіктері неде, ондай қателіктерді жібермеу үшін не істеуіміз керек деген сұраққа жауап береміз. Ең бірінші сіздерге сұрақ, датамен жұмыс істеп көрдіңіз бе? Чатқа жазсаңыздар болады, ішіндегі кейбір жауаптарды мен жинақтап, соның негізінде ары қарай қай тағы көбірек сөйлеуім керек екен мен түсінемін. Я Жанар болған деп жауап беріп жатыр. Кішкене нақтыласаңыз, Жанар. Тамаша, Жанар жұмыс істеген екен, табломен жұмыс істеген екен. Жалпы таблоны білген адамға бүгінгі вебинар қатты қажет болады деп ойламаймын, себебі табломен жұмыс істеген болсаңыз, бұл сіз дата журналистика кіріспе курсы сізге қатты қажет деп ойламаймын, бірақ кейбір дүниені қайтадан есіңізге түсіруге мүмкіндік болады деп ойлаймын. Дата дегеніміз, өте жақсы сұрақ қойып отырсыз, дата дегеніміз бұл мәліметтер немесе деректер. Дата журналистика дегендегі, бұл жердегі дата деген сөз, Жанат, бұл мәлімет деген сөз. Мәлімет, бізде қазақ тілінде мәлімет дейміз, дерек дейміз, дәйек дейміз. Мен сөз барысында осы дата деген сөзді қолданам. Осы дата деген сөздің ішіне мен қазақ тіліндегі дерек, дәйек, мәлімет, тағы не бар бізде, ақпарат, соның барлығын кіргізем. Яғни мен түсінігімде бұл вебинарда дата деген сөздің ішінде осы ұғымның барлығын кіргіземіз. Алдағы уақытта арнайы мамандар, лингвистер оған басқа атау қоя жатар, себебі дата журналистика дегеннің өзін қазір әртүрлі ғып аударады. Деректер журналистикасы дейтіндер бар, мәліметтер журналистикасы деген бар.
орыс тілінде журналистика данных деп қолданатын кездер кездеседі, кейде дата журналистика деп те қалдыра бастайды. Бірақ менің бүгінгі вебинарда дата деген сөздің ішіне дерек, дәйек, мәлімет, ақпарат деген дүниенің барлығын қамтиды. Сонымен неге мен бұл нәрсенің барлығын бір ұғымға кіргізіп отырмын? Себебі дата журналистикадағы дата деген сөз бұл кез келген компьютер арқылы өңдеуге болатын ақпарат, мәлімет, дерек. Яғни сурет болсын, видео болсын, Twitter-дағы бір сөйлем болсын, сан болсын, оның барлығы егер мәліметте өңдеуге келсе, мен оны дата деп танимыз. Яғни біздер дата журналистикадағы ғалымдар, оны біз дата деп ұғамыз. Енді дата журналистика дегеніміз, жалпы қысқаша ақпарат немесе анықтамасын беретін болсам, дата журналистика ол өздеріңіз көріп отырғандай, кең көлемді ақпаратты жинақтау. Яғни көпшілігі дата журналистика дегенде бір кестені ойлауы мүмкін, ішінде кестеде бір 50 шақты ақпарат бар. Сол 50 шақты ақпаратты салыстырасың, сараптайсың, соны визуализация кесте көлемінде көрсетесің. Жоқ, бұл әзілге дата журналистика емес. Дата журналистика дегеніміз ол массивті, яғни кең ауқымды 10,000, миллион немесе одан көп кең ауқымды ақпарат. Яғни бір адам бір өзі отырып сараптай алмайтын, міндетті түрде машинаның көмегіне жүгіне мәжбүр болатын жағдайдағы датаны осы кең көлемді ақпарат деп отырмыз. Келесі шарты ол мәліметті біз сараптай алуымыз керек. Және оны визуализация құралдары арқылы оны көрсетуіміз керек. Сіздер бұдан кейінгі вебинарда медиатренер Назгүлдің көмегіменен осы визуализация жолдарын жақсырақ түсінесіз деп ойлаймын. Дата журналистиканың ең негізгі функциясы, міндеті осы датаның ішіндегі бір кішкентай детальдің өзінің артында тұрған оқиғаны ашып түсіндіру, оның маңыздылығын көрсете білу. Себебі жай кесте күйінде тұрған кезде бізге ол сан, ол мәлімет қаншалықты маңызды екен бізге білінбейді. Неліктен дата журналистика бүгінде үлкен трендке айналып отыр? Бұл сұраққа Ричард Джинджер, Google-дің жаңалықтар бөлім жетекшісі жауап берген. Google-дің ойынша дата журналистика бұл investigative journalism. Негізі дата журналистика investigative journalism атауы бір. Бар болғаны жаңа медианың келуімен біз investigative journalism дәстүрлі медиада көп қолданылатын болса, бұл ұғым ретінде жаңа медиада дата журналистика деп қолданылады, бірақ түптеп келгенде екеуінің атқаратын дүниесі бір. Әлгінде датамен жұмыс істеп көрдіңіз бе деп сұрағандағы сұрағым сол болған. Егер сіз бұған дейін investigative journalism, яғни зерттеу журналистикасын айналыссаңыз, онда сізге дата журналистиканы түсіну, ұғу мен жұмыс істеу өте оңай болады. Қазақстанда, қателеспесем, бізде Геннадий Бендицкий осы investigative journalism-ге мысал болатын белгілі журналистің бірі. Қазақ тілінде дәл қазір есіме түсіп тұрған жоқ, бірақ сіздің есіңізде бар болса, онда пікір ретінде жазсаңыз болады. Алдағы уақытта мен де оны ескеріп жүремін. Сонымен дата журналистикаға қатысты Google-дың ұстанған бағыты, перспективасы өте жоғары, сондықтан олар осы дата журналистикамен жұмыс істеуге мүмкіндік беретін бірнеше құралдарды енгізді, жобасын жасап шығарды. Бірақ бұл құралдың барлығын бірдей Google әрі қарай дамытқан жоқ. Сонда құралдың бірі ол Google Refine деп аталады. Презентацияның соңына қарай мен осы Google Refine-ға тоқталып өтем. Дата журналистиканы әлі де болса, бұл немене екен, әлі де қалмай отырмын, бұл өзі көзбен көретін дүние ме, қолмен ұстайтын дүние ме деген сұрақ туып отырса, Google-ға кірісіп Data Journalism Awards деген осы үш кілт сөзді енгізсеңіз, сіз дүние жүзінде дата журналистикаға байланысты жүріп жатқан байқаулардың жобасын көресіз. Себебі көп ретте тренингке қатысушылар мынандай қателік жібереді, олар дата журналистиканы көбіне визуализациямен шатастырады. Дата журналистикада визуализация маңызды, бірақ ол соңғы сәтте тұрады, бұл жерде зерттеу маңыздырақ. Дата журналистиканың мәселен осы сайтқа кірсеңіз, сіз дата журналистикаға байланысты көптеген мысалдарды көресіз. Оның біреуі визуализация түрінде бар, карта түрінде болуы мүмкін, біреуі видео түрінде болуы мүмкін, немесе аздаған мәтін күйінде кездесуі мүмкін. Яғни оның формасы әртүрлі болуы мүмкін. Яғни бұл бір дата журналистика деген бұл форма емес. Енді негізгі дүниеге кездесек, көшек, сонымен дата журналистика дегеніміз бұл ақпаратты сараптап өңдеу, әрбір мәліметтің астарында жатқан
маңызды деректі оқырманға, көрерменге, аудиторияға барынша маңызын айшықтау. Енді ашық мәлімет дегенге кездесек. Ашық мәлімет деген сөздің өзі қазақ тілінде енді бұл тіркестер тың болғандықтан кейбір кезде құлаққа түсініксіз естіледі. Ашық мәлімет, жабық мәлімет себебі әу бастан қолданып жүрген ұғымда тіркестер емес. Ашық мәлімет бұл концепция, бұл тұжырым, яғни бұл заң емес. Енді неліктен біз бұны тұжырым деп қарастырамыз, яғни бұл қатып қалған ереже емес, тұжырым тұрғысынан біз оны қалай көреді екенбіз. Мәліметті біз қашан ашық деп айтамыз, қашан дата журналистер оны жабық деп санайды, немесе интернет қолданушылар. Мәліметті ашық деп танудың негізгі үш шарты бар. Ол негізгі үш шарты, яғни бұл деген осы үш шартпен шектілет деген емес, бұдан көп болу мүмкін, бірақ бұл осы үшеуі ең бастапқы негізгілері. Егер осы негізгі үш критерияға сәйкес келсе, онда мәлімет ашық, ашық мәліметпен әрі жұмыс істеуге болады деген сөз. Сонымен бұл қандай шарттар екен? Сонымен шарттар мынадай. Бірінші шарт – мәлімет, дерек, дәйек, ақпарат, яғни дата. Ол көпшілік еркін қолдана алатын болуы тиіс. Бұл не деген сөз? Бұл дегеніміз, бұл мәлімет ешқандай да авторлық құқықпен қорғалмаған болу керек. Бұл мәлімет ешқандай патенттелмеуі керек. Яғни адамдар, интернет қолданушылар болсын, журналистер болсын, ешкімнен қысылмай, қымтырылмай, қуыстанбай ақпаратты алды, және оны ары қарай өз қалауынша онымен жұмыс істей алуы тиіс. Яғни біреуден рұқсат сұрап, мөр басып, қол алып жүрмеу керек. Яғни ол мәліметті мінекей, бұл бірінші критерий, бұл ашық мәлімет деп аталады. Екінші, ол мәлімет біздің қолымызға тиді екен, енді ол мәлімет сараптауға оңай болу керек. Ол не деген сөз? Мәселен, журналистер пресс-конференцияға барады, сіз бір мәліметті сұрайсыз, айтады, ой, айналайын, бұл ашық мәлімет дейді, сізге ол бір жапырақ қағазды қолыңызға ұстатуы мүмкін. Енді бір жапырақ қағазда өте маңызды ақпарат жазылып тұр, сіз оны оңай сараптайсыз ба? Сіз оны оңай жүйелей аласыз ба? Жоқ, неге? Жоқ, себебі сіз оны ары қарай жүйелеп сараптау үшін сізге ол мәліметті компьютерге қолмен теру керек, немесе сіз оны сканерге барасыз, өткізесіз, арнайы программа арқылы кестеге түсіресіз. Яғни ол сізге оңай болған жоқ, сіз белгілі бір деңгейде оған уақыт жұмсадыңыз, сізде белгілі бір қабілеттер болу керек, сканер қолданылатын, тағысын тағы деген сияқты. Бұл жерде сараптау оңай дегеніміз мәлімет компьютер оңай түсіне алатын болу керек деген сөз. Яғни флешкамен алып келдің, компьютерге салдың, компьютерде бірден ашылды, сен ары қарай оны керекті нәрсені салыстыра аласың. Яғни екінші шарты ашық мәлімет оңай сарапталуы тиіс. Үшінші шарты. Мәліметті флешкадан алдыңыз, салдыңыз, экранға көрінді. Енді сізде ол салыстыра алатын болу керек ішіндегі мәліметтер. Яғни екі баған тұрса, үш кесте тұрса, өзара ол салыстыра алатын жағдайда болу тиіс. Егер сіз оны салыстырмасаңыз, сіз онда ол мәліметтің қаншалықты құнды, құны қанша екенін анықтай алмайсыз, білмейсіз. Ол ашық мәлімет болған күннің өзінде ол қажетсіз мәлімет болып есептелінеді. Яғни ашық мәлімет болу үшін негізгі осы үш критерий болуы тиіс дейтініміз сондықтан. Қайталап айтам, бұл негізгі үш критерий ғана, бұдан бөлек арнаға тағы да критерийлер болуы әбден мүмкін. Бұл жаңа медианың дамуымен байланысты, дата журналистиканың дамуымен байланысты, интернетте жаңадан бағдарламалау тілдердің шығуына байланысты, ол әрі ұзақ болуы мүмкін кеңестер, бірақ бұл ең негізгі басты кеңестер. Ашық мәліметке мысал ретінде, ашық мәліметке басты мысал ретінде жаңа сұрағыңызды көрдім, мүмкін дегенше кейін жауап беруге тырысамын, жақсы ма? Ашық мәліметке мысал ретінде Америка үкіметінің data.gov сайтын айтуға бола. Бұл дүние жүзінде ең ашық мәліметке мысал бола алатын жобаның бірі. Кез келген адам, журналист емес, интернетті қолдана білетін адам data.gov деген дүниені терді, ішіне мәліметті көрді, ішіндегі мәліметпен өз қалауынша ол журналист болсын, ол үй шаруасында келіншек болсын, кім болса да өзіне қажетті мәліметті алып, сараптап, өзіне маңызды шешім қабылдауға белгілі бір дүниені деректі оңай тауып, оны әрі қарай қолдана алады. Яғни біздің мақсатымыз дата журналистердің басқа журналистер сияқты адамдарға дұрыс және
шешім қабылдауға көмектесетін ақпаратпен мәліметпен бөлісу, яғни өмірін әрі қарай жақсы қылдыру үшін. Келесі мысал, бұл Ұлыбританияның мысалы, олар data.gov.uk деген адресте орналасқан. Уақыттарыңыз болса, бұл сайттарға кіріп, ішінде қалай орналасқан мәліметтер қарап шығуға, көруге кеңес беремін. Ол жерде де мәліметтер өте оңай орналасқан, тілі өте жатық, келген адам оңай табады, ішінде адасып кету қиын, келген адам іздеген дүниесін оңай таба алады. Келесі Еуропалық одақтың мәліметтері бар, European Union Open Data Portal деген. Бұл жерде Еуропалық одаққа мүше дүниелер, елдердің ақпараттары барлығы белгілі бір тақырыптар бойынша жүйеленіп, сол бойынша жазылып отыр. Келесі мысал, бұл таныс сайт кейбірлеріңізге таныс болуы мүмкін, кейбірлеріңізге таныс емес болуы мүмкін, онда тұрған ештеңе жоқ. Бұл біздің Қазақстанда ашылған Open Data, ашық үкімет деген, ашық деректер деген жобамен ашылған біздегі электронды үкіметтің бір жобасы. Бұл жерде Қазақстан Республикасына тиесілі кейбір ашық мәліметтер жарияланған. Және осы жерден біз кезінің адамдар оны көріп, тауып, пайдалану мүмкіндігі бар. Қазақстанда мәліметтің ашық болуы, бұл бірінші зетте, менің түсінімде, бұл журналистер мінекі игілікке пайдаландыр деген ойдан туындаған болу мүмкін. Екіншіден, бұл жалпы мемлекеттің имиджі үшін өте маңызды, себебі кезген мемлекет мәліметтерді ашық ұсынатын болса, ол мемлекетте шетелдік инвесторларға, басқаларға жұмыс істеу жеңіл деген сөз. Сондықтан кейбір елдерде ашық мәлімет бар деп олар өте жария етеді. Мәселен, Өзбекстанда сондай дүние бар. Тіпті Өзбекстан негізгі критерий бойынша Орта Азия елдерінде бірінші орында тұр. Мәліметтің ашықтығы жөнінен, заңдар жөнінен. Бірақ сіздер егер осылай сайтты ашып ішіне кірсеңіз, назыл айтпақшы, жартысы бос тұрады. Яғни ішінде мәліметтердің массивін сіз көре алмайсыз. Дата журналист болу үшін айтып өттім, сізге кем дегенде 1000-10000, яғни бір сампл деп айтамын, сампл сайз сізде үлкен болу керек. Ол жерде мәліметтер саны шектеулі болады. Бірақ мәлімет ашық па? Ашық қолдануға болады ма? Болады. Салыстыруға болады ма? Болады. Бірақ ол өте үлкен мәлімет емес әзірге. Енді жоқтан бар жақсы, бізде әзірге дата журналист ретінде қолданып көруге, жұмыс істеп көруге біздің өзіміздің Қазақстанға байланысты, яғни ашық мәліметтеріміз біздің бар екен. Сумен, неге бұл маңызды? Мәліметтің ашық болуы, немесе ашық мәліметтің көп болуы, бұл неге маңызды деп ойлайсыз да? Мүмкін болса, осы чатқа жауап жазсаңыз, мен кем дегенде үш адамның жауабынан кейін келесі слайдыма көшемін. Аян мен Аянға, Жанатқа көп рахмет, және Назгүл жауап беріп жатыр екен. Белгілі бір деңгейде дұрыс жауап беріп жатқандарыңыз, бірақ бұл тек кейбір жауапта мәліметтің ашық насихатталуы, ашық болуы, бұл біріншіден журналистерге ғана емес, жалпы бұл қоғам үшін өте маңызды. Сондықтан бұл іске тек журналистер ғана емес, жалпы қоғамда жаңа жақсы нәрсе болсын деп ниеттенетін адамдардың барлығы бұған мүдделі болу тиіс. Біріншіден, мәліметтер бір жерге топтасса, бір жерде жиналып жатса, ашық мәліметтер, онда бізге оны салыстыру, қайсы жақсы, қайсы жақсырақ екен анықтау оңай болады. Егер мәліметтер ашық болмай, олар әр жерде шашырап жатса, немесе біз оны түсінбей жатсақ, біз онда қай мәліметтің артындағы дүние дұрыс немесе бұрыс екен адамдар түсіне алмаймыз.
келесі жаңа өзіңіз айтып өткендей мәліметке қол жеткізу жолын жеңілдету тек қана журналистерге ғана емес, бұл кез келген адам үшін, кез келген кәсіп иесі немесе әлі де кәсіп иесі болмаған тіпті мектептің оқушысы таңдау жасайтын болса, бір шешім қабылдайтын болса, оған да ол түсінікті оңай болуы тиіс. Келесі мәліметтер ашық болатын болса, яғни ашық деректер көп болатын болса, бізге оны есептеу жеңіл болады, біз оны әрі қарай конвертациялау тәсілдері оңай болады. Конвертация дегеніміз белгілі бір файлды келесі бір файлдың түріне көшіру, ауыстыру. Және ең соңғысы, бұл әр елде жағдай басқа, өмір сүру салты басқа, заңдары басқа. Тиісінше Американың немесе Еуропаның немесе басқа елдің жасап берген дата журналистикаға байланысты есептер, немесе сараптауға арналған деректер, бағдарламалар бізге ол дүниені мүмкіндік бермейді. Сондықтан мәліметтер ашық болатын болса, бір жерге жинақталса, бізге ол мәліметті сараптау оңай болмайды. Яғни ашық мәліметті бір жерге жинақтаса, бізде программистер Қазақстанға қатысты деректерді қалай сараптауға болатын арнайы бағдарламалар, дүниелер жасауға мүмкіндік береді екен. Келесі. Сонымен ашық мәлімет дегеніміз, бұл мұнда Ғали апайда өте жақсы пікір айтып отыр, бұл авторлық құқықпен қорғалған дүниені бұзып жару емес. Көп ретте адамдар былай түсінеді, яғни дата журналист деген ол хакер, белгілі бір жасырынып, интернеттің бір шетінде бір пұшпағында жасырынған, көптің көзінен таса, бір кодтармен қорғалған, қалың қамалдың ішінде тұрған дүниені дата журналист деген білдіртпей, ішіне кіріп барып, сол жерден оны суырып алып, тауып, мінекей, бұл деген мәліметте көрсету керек дейді. Жоқ, ашық мәлімет ол емес, ашық мәлімет деген ол ерікті түрде берілген, әрі қарай жұмыс істеуге беретін дүние. Яғни біз ашық мәлімет жұмыс істеген кезде біз заң аясынан шықпауымыз керек болады. Бұл осы тұрғыда, мұнда Ғали апа айтып жатыр, осы тұрғыда бізде сәл қарама-қайшылық бар, себебі Қазақстан сияқты белгілі бір деңгейде ақпаратты ашық беруге көмектесетін, немесе ақпаратты ашық, бірақ ары қарай жұмыс істеуге бермейтін жағдайда журналистерге жұмыс істеу кішкене жеңілдеу, қиындау болады. Сондықтан бұл жердегі ашық мәліметпенен дата журналистің ақпаратты сұрау салып алу деген дүниесін сәл шатастырмайды. Себебі мен айтып отқаным, бұл ашық мәлімет, яғни тек қана журналистер емес, ал журналистер заң негізінде әр елде әртүрлі бұл заңдар, кейбір елде бар ондай заң, кейбір елде жоқ. Біздің елде Қазақстанда әр адам сұрау салып мәліметті ала алады, бірақ бұл ашық мәлімет емес, өйткені бұл сен міндетті түрде күш жұмсау керексің, хат жазасың, аласың. Ал ашық мәлімет деген өз еріктерімен ұсынылып тұрған, ашық жерде тұрған мәлімет. Бұған жаңағы заңдарға қатысты келетін болсақ, әрбір адамның ақпарат бостандығы, ақпарат еркіндігі, ақпаратқа қолжетімділік деген ұғыммен әр елде әртүрлі заңдар бар, және заң бойынша әр адамның ақпарат алуға хақысы бар, бірақ оның хақысы қалай орындалып жатқандығы ол басқа вебинардың тақырыбы, сондықтан мен оған тоқтаймын. Яғни адамдар қалай ол ақпаратты алады екен, қалай алуға болады деген дүниеге мен әзірге тоқталмаймын, бірақ әрбір адамның интернет қолданушының ондай құқығы бар екенін біле жүрген артық деген дейді. Енді біздің екінші критерийіміз ол осы ақпарат ары қарай оқылатын болу керек дедік. Яғни ол сараптауға, саралауға оңай болу керек дедік. Енді сараптау дегеніміз не? Мен қазір үш әріп айтам, MRF деген. Және бұл үш әріпті мен жиі қайталайтын болам. Бұл MRF дегеніміз, бұл Machine Readable Format деген сөз. Яғни машина деп тұрғанымыз ол компьютер. Компьютер дегеніміз, компьютер деген сөздің астарында мәліметті жылдам есептей алатын, сараптай алатын кез келген құрал. Бұл деген компьютер дегенге тек қана ноутбук деп түсініп қалмаңыздар. Яғни машина түсіне алатын, оқи алатын формат. MRF дегеніміз. MRF болу үшін мәліметті компьютер тез сараптау керек, және оған оңай болу керек. Ол үшін белгілі бір компьютерге сіз арнайы бір бағдарлама қондырып, бір жерден оны сатып алып отырмауыңыз керек. Яғни компьютеріңізге келді мәлімет тез арада компьютеріңіз оны түсінді, ішінде не бар не жоқ екен, мінеке бұл MRF. Екінші, MRF дүние бізге қандай мүмкіндік береді? Мәлімет келіп түсті, біз жай ғана аз ғана мәліметтің өзін ары қарай сараптау аламыз. Соның негізінде біз түсінеміз, бізге қандай мәлімет ары жағына жетпей отыр, біз оны қайдан алсақ болады деген нәрсені түсінеміз. Және ең соңғысы, деректерді өзара салыстыруға мүмкіндік береді. Яғни MRF болса файл, біз оның үстіне тағы да келесі файлды қоса аламыз, яғни оның екеуін салыстыра аламыз деген сөз.
яғни біздің алған ашық мәліметіміз осы MRF форматында болуы тиіс. Енді MRF дегенде, мәселен, мынау біздің электрон дата Қазақстандағы ашық үкімет порталы, ол жерде сіз белгілі бір мәліметті көресіз, тізбектері көрсетілген, ұнаған атауға шертесіз, үстінен сол кезде ары қарай сізде оның метадатасы шығады. Метадата дегеніміз сіздер көріп тұрған name, description, owner, category, government agency деген сөздер. Бұл метадатасы, яғни осы мәліметтің негізгі сипаттамасы. Осыны метадата деп оқсаңыз болады. Менде бұл жерде ағылшынша тұр, бірақ бұл қазақ тілінде де бар. Сайт бізде Қазақстанда үш тілде жұмыс істейді. Мемлекеттік тілде қазақ тілінде, орыс тілінде және ағылшын тілінде. Ашылғаннан кейін сізде үстінде паспорт деген дүние бар, одан кейін дата деген сөз көріп тұрсыз, одан кейін download, яғни жүктеу деген дүниені көріп тұрсыз. Download-ды шертсеңіз, бізге MRF-тің үш форматын ұсынады. Бұл жерде енді doc MRF-ке әзірге жатқыза қоймайды дата журналистер, бірақ Қазақстанда бұл doc форматы да көрсетілген. Негізгі MRF-ке біз JSON деген жатқызамыз, Excel жатады, XML форматта жасалады және басқа CSV деген формат бар. Қазір мен оған сәл тоқталам. Неліктен кейбіреулер бізде MRF болады, кейбір файлдар MRF болмайды. Неліктен дата журналистер MRF-пен жұмыс істеуге пейілді. MRF басқа ерекшелігі, мысалы PDF болсын, я, бізде doc деген файл бар, немесе MP3 бар, MP4 деген естіген шығарсыздар. Бұл файлдар бізге мәліметті оңай салыстыруға мүмкіндік бермейді, яғни кесте түрінде түсіре алмайды. Төменде көрсетілген CSV, XLS, JSON деген файлдың форматтары, бұлар мәліметті кесте түрінде арғырай бізге сараптауға мүмкіндік береді. Сондықтан да осы ең жиі кездесетін MRF-ге осы CSV, comma separated value, яғни үтір арқылы бөлінген айнымалылар деп айтамыз, немесе JSON, бұл JavaScript-тің бір директивасы, яғни бір диалектісі бағдарлама тілінде. Ол да мәліметпен әрі қарай жұмыс істеуге өте ыңғайлы формат. Және XLS, ол көпшілігіңізге таныс, бұл Excel-дегі кесте түрінде кездесетін дүние. Сонымен сіз жаттап алатын үш ағайынды жігіттің есімі бар. Ол JSON, XLS және CSV. Дата журналистика кіріспе курсында негізгі есіңізде қалуы тиіс дүниенің бірі ол қандай мәлімет ашық дейтін болса, ол CSV, XLS және JSON форматында берілген мәліметтер компьютер оны оңай оқиды және оны ары қарай біз сараптай аламыз деген сөз. Келесі сұрақ. Егер ашық мәлімет болмаса, не істейміз? Келіп, сіз жұмыс бастағыңыз келді, мәліметтер сізде жоқ, мүлдем елестетіңіз сіз. Қазіргі 2016 жылы Қазақстанда тұрып жатқан жоқсыз, сіз осыдан 5-6 жыл кейін артқа шегінсеңіз, бізде ондай дата деген портал болған жоқ, ол кезде сіз қалай жұмыс істер едіңіз, дата журналист болсаңыз, мәліметті қайдан алар едіңіз, не істер едіңіз, кем дегенде 3 адамның жауабын есте алсақ.
өте жақсы. Зерттеу жасаймыз дейді, звондаймыз дейді, журналдар қараймыз дейді. Егер ашпаймыз болмаса, біз солай жұмыс істеп жүрдік, дұрыс. Енді әрқарай біз сол мәліметті жүйелеуіміз керек болады, иә? Дұрыс айтасыз, эксперт болып кетеміз өзіміз. Яғни мәлімет екі түрді болады деген сөз. Ол жүйеленген ақпараттар бар, деректер бар, және жүйеленбеген ақпарат болады. Біз осы уақытқа дейін жүйеленбеген ақпаратта өмір сүріп келдік. Бізге ақпараттар белгілі бір жүйемен, құрылыммен бізге берілген жоқ. Қазір ол DataGov порталында белгілі бір жүйеге түсіп беріліп жатыр. Егер жүйеге берілмесе, онда біз оны белгілі бір жүйеге салуымыз керек болады. Енді сәл артқа шегініс жасай, бұл датаны, жүйеленбеген датаны, немесе жүйеленген датаны әрі қарай не істейді, әрі қарай онымен қалай айналысады деген нәрсе. Бұл келесі вебинарға сіздерге кішкене дайындық болады. Ол әрі қарай дата визуализация деген дүние. Ол жерде жүйеленген және жүйеленбеген ақпараттарды әртүрлі формада көрсете білу мүмкіндіктері. Оны сторителлинг форматында, оқиғаны баяндау тәсілменен сіз видео күйінде бере аласыз, немесе сурет күйінде бере аласыз. Мэппинг, бұл да дата журналистикадағы ең кең қолданылған форманың бір түрі. Карта күйінде көрсету, картада не қайда орналасқан. Кешіріңіздер, картада не қайда орналасқанын көрсету. Таймлайн, яғни таймлиния күйінде көрсетуге болады. Және ең қазір кең дамып келе жатқан түрі ол дата апс, яғни мобильді телефон құрылғыға ақпараттарды орнату, қолданбаны, бағдарламаны орнату, сол арқылы бағдарламалармен жұмыс істеу және жұртқа түсіндіріп көрсетуге тырысу. Енді бұл нәрсе дата журналистиканы бір адам бір өзі істемейтіндігін айтқым келіп отыр. Бұл жерде себебі журналист негізгі жұмысы, ол фактының растығын, бұрыстығын тексере отырып, дер кезінде қоғамға маңызды ақпаратты түсініктетіп жеткізу. Бірақ дата журналистика одан да бөлек қосымша білімді, біліктілікті қажет етеді. Сондықтан бұл командалық жұмысқа жатады дейтін себебім сол. Себебі сіз бір деректі алған болсаңыз, сізге бір Excel файл келіп түсті. Excel файлмен жұмыс істеу барысында Excel файлды екінші бір адам сізге өзгеріске ұшырсаңыз, қаншалықты дұрыс өзгеріске ұшыраттыңыз. Яғни екі адам немесе үш адам бірге отырып оны салыстыру керек болады. Келесі код жазу керек болады. Кейбір файлдарды көрсету үшін, дұрыс түсіндіру үшін көбіне дата журналистер JSON деген, сосын Python деген бағдарлама бар. Python осы екі бағдарлама негізінде осы код жазады. Сол кодтың негізінде ақпараттарды, деректерді бір ретке жүйеге келтіреді. Яғни жүйеленбеген ақпараттар ашық болып тұруы мүмкін, ол сайтта бір жерде, бірақ осы код жазу арқылы, яғни программалау тілін білсеңіз, немесе программалау тілін қасыңызда программист болатын болса, сіз оған осы тапсырма бере аласыз. Яғни маған JSON-да, немесе Python-да, кешіріңізде, MySQL-де, JSON емес, MySQL және Python, осы екі программада маған бағдарламаны мына жерден, мынандай құрылымға, осы структурада түсіріп берсеңдер. Келесі командадағы адам ол статист болады, яғни статистикалық егер сіз анализ жасау керек болатын болса, бұл екі айнымалы бір-бірімен дұрыс алынған ба, сіз қолданып отқан мысал белгілі бір шешім шығаруға немесе белгілі тұжырымды растауға бұл жеткілікті ма, жеткіліксіз бе. Яғни көп журналистер, біз ондай массивті мәліметпен жұмыс істемегендіктен бұған дейін біз әдетте бір деректі көреміз, сол деректің негізінде жылдам шешім қабылдауға асығамыз. Дата журналистке бір дерек жеткіліксіз, бірақ қанша дерек жеткілікті деген сұрақ туындайды. Мәселен, мен мына тұжырымға растау үшін дерек Қазақстандағы әншілердің жалақысы осынша деген тұжырымды растау үшін маған қанша әншінің жалақысына қатысты дерек керек. Және осы тұжырымға сәйкес болу үшін, яғни бұл нәрсе статистикада гипотезаны анықтайтын арнайы формулалар бар, бағдарламалар бар, сонымен айналысып статистик сізге айта алады. Яғни мына сұраққа жауап беру үшін бізге мынандай айнымалылар керек, және ол осындай болу керек. Қазақстанда шамамен қанша әнші бар, оның бізге кем дегенде 20%-дан немесе 15%-дан 50%-дан деректер жиналу керек, сол кезде барып біз сенімен осыны айта аламыз деген сияқты. Яғни статистикалық негізгі дүниені біліп жүруіңіз керек деген сөз. Дата, сіз айтқандай, жүйеленген, жүйеленбеген екіге бөлінеді және ашық мәліметті жинақтауға болады. Мәселен, сізге жаңағы Қазақстандағы әншілерге қатысты келетін болса, әр жерде, әр сайтта Нұр-кз болсын, Жұлдыз FM дейік, әртүрлі сайтта әртүрлі мақалалар болуы мүмкін. Сіз сол мақаланы 5-6 журналист отырады да, яғни жинақтайды.
сілтемесін көрсетеді. Нұр кезетте Баян Есентаеваның мақалы айлық жазылған болуы мүмкін. Келесі бір сайтта Қайрат Нұртас, Forbes-та Қайрат Нұртас жазылған болуы мүмкін. Яғни осы мәліметтің деректердің барлығын дата журналистер отырып, команда оны бір кестеге түсіріп жинақтайды, оны реттестіреді. Яғни бұл осы ашық мәліметті жүйелеу деген сөз, жүйеленбеген мәліметті. Ал жүйеленген мәлімет ол жаңағы DataGov-та, Excel күйінде, JSON күйінде немесе үтірмен бөлінген айнымалылар CSV форматына кездескен деректер. Сіз қандай мәлімет жинақтасаңыз да, ол ең бастысы сараптауға қолайлы болу керек. Сараптау деген сөз бұл өте жақсы аударылып тұрған жоқ. Бұл жерден менде бұл анализ деген сөз, ағылшын тілінде analysis, сараптаудың ішіне негізгі маңызын екшеп көрсете алатын мүмкіндік болу керек. Иә, сараптау деген кезде. Келесі, енді мәліметті табудың келесі бір тәсілі, бұл онлайн режимдегі ақпараттар, онлайн режимдегі ақпарат, мәселен, статистика агенттігінде қызықтымнандай бір ойыншық бар, Қазақстанда жиі кездесетін есімдер деген, мүмкін қолдан көрген шығарсыздар, stat.gov.kz-ке кірсеңіздер, немесе stat.kz, қателеспесем, Қазақстан Республика статистика агентінің сайтында, сіз өз есіміңіз жазып, сіздің есіміңізбен аттас, Қазақстанда қанша адам бар, қанша адам туды деген мәліметті сіз көре аласыз. Ол ойын күйінде берілген. Және бұл ақпарат үнемі онлайн жаңғаланып отырады. Немесе дүниежүзінде ресурс бар, дүниежүзінде қанша адам дәл осы сәтте қайтыс болды, және қанша адам қанша нәресте дүниеге келді деген. Немесе дәл қазір осы сәтте бір кісі Инстаграмда сурет шығарып отқан болуы мүмкін, Твиттерде ақпарат жазып отқан болуы мүмкін. Бұны осы мәліметтің барлығын жинақтау арқылы да біз жүйеленген ақпарат жасай аламыз. Ол үшін API, яғни протоколдарды, интернет протоколдарды білу керек болады, authentication. Сол арқылы біз мәліметті, онлайн мәліметті жүйелеп көрсетуге болады. Бұл тәсіл, мәселен, Украинада кең қолданылды, майдан кезінде кім қай жерден Twitter жіберді, қандай Twitter жіберді деген сияқты, көбіне қандай мазмұнда қолдаушылар, қарсы шығушылар деген тәрізді. Келесі ол бірігіп жинайтын мәлімет, ол яғни бір картаға бірнеше адам келісе отырып мәлімет жинақтау. Дәл қазір мен сондай бір жобамен айналысып жатырмын. Ол Қазақстанның медиа картасын жасау. Қазақстандағы әр өңірдегі журналистерге мен өзіңіз тұратын облыстағы газеттің атауы, адресі, редакторы, газет ол жеке меншік па, жоқ әлде тендерге қатысады ма, тағысын тағы деген сияқты деректі жинап арқылы жалпы Қазақстандағы медиа карта жасауға болады. Дәстүрлі медианың және жаңа медианың. Яғни бұл краудсорсинг, көпшілік біріге отырып мәліметті жинақтай алады деген сөз. Дата журналист жасайтын келесі қадам, екінші қадам, бұл енді мәліметтер жинақталды, мәліметті біз таптық. Енді біз оны әрі қарай сараптай аламыз ба, жоқ па, ол бізге дайын ба, сараптау жасауға жоқ па, біз соны түсінуіміз керек. Ол үшін біз мәліметпен интервью жасаймыз дейміз, дата журналистикада сондай ұғым бар, сұхбат құру. Дерекпен, дәйекпен сұхбат құру, яғни құжаттағы есімдерді, сандарды бір ізге түсіру. Себебі бір ізге түспесе, оны машина біз есеп-қисап жасаған кезде оны түсіне алмайды. Делік, менің есімім бір деректе Асхат Еркінбай деп тұрған болуы мүмкін, иә? Бір қағазда А.Еркінбай деп жазылған болуы мүмкін. Келесі бір жерде Асхат Сәрсенбайұлы деп тұруы мүмкін. Бір келесі бір жерде ол Еркінбай Асхат деп тұруы мүмкін. Келесі бір жерде ASQAT деп жазылған болуы мүмкін. Бірақ түптеп келгенде бұл барлығы бір адам. Командадағы бір адам, яғни осыны ретке түсірумен айналса және тексереді. Асхат Сәрсенбайұлы деген осы Асхат Еркінбай ма, жоқ па? Еркінбай Асхат деген осы кісі ма, жоқ па? Яғни командадағы бір адам оны бір ізге түсіру керек. Бұл тек аты жөні. Енді елестетіңіз, сізде өте мыңдаған ақпарат бар, иә? 10 мың ақпарат бар. Ішінде бәленбай адамның аты жөні бар. Есімі мен фамилиясы керісінше жазылған. Сізге оны бәрін қайтадан бір ізге түсіріп шығу керексіз. Келесі дерекпен сұхбат құрған кезде ішіндегі ерекше жағдайға назар аудару. Мәселен, мен осы студенттерге тапсырма берген, бізде ашық деректерде жаңағы Алматы облысында тіркелген діни ұйымдардың атауы тізімі бар, және адресі көрсетілген. Сөйтіп студенттерім сол деректі картаға салып көріп еді, кесте күйінде тұрды, ешқандай ерекше ештеңе байқалған жоқ. Кейін біз оны кестеге түсірген кезде байқаса, жай таблицаға салған кезде Алмалы ауданында бізде ресми тіркелген діни ұйым біреу-ақ екен де, ал қалған аудандарда Алматыда біреуден көп екен. Және бұл өте бір қызық жағдай болды, себебі өздеріңіз білесіздер, бізде Алматыда болған соңғы қайғылы жағдай осы аудан төңірегінде болған. Бірақ енді келесі қадам, неге біреу? Мүмкін бізге берілген мәліметте қате кеткен шығар.
Бұл әлі мүмкін есімдер дұрыс түспей қалған шығар, жаңадан ашылғаны бар шығар. Яғни дата журналист әрқарай оны тексеру керек, журналист әрқарай оны тұландау керек, білу керек, нақтылау керек деген сөз. Бірақ бізге осындай бір ерекше жағдай назарымызды аудартты. Журналист әрқарай осы ерекше жағдайдың ішінен сторителлинг, яғни белгілі бір оқиғаға құрайтын мақала жаза алады, сюжет түсіре алады. Ал ол жай ғана ақпарат бізге берілген кезде, ол журналист оны көре алмайды, біле алмайды, тек оны кесте күйінде түсірген кезде, өзара салыстырған кезде ол нәрсе көрсетіледі. Келесі орташа көрсеткішін шығару. Бұл да бізде Facebook-та өте көп талқыланды, бірақ Facebook-та көп адамдар көрсеткенменен ол қалай жүзеге асты, оны айтқан жоқ. Қазақстанда орташа айлық көрсеткіш осындай осындай деген сан өте көп көрсетіледі. Бірақ біз осы орташа көрсеткіш дейтін болса, бұл шындап келгенде соншалықты бір мақтанатындай, қуанатындай ақпарат емес екенін түсінеміз. Яғни дата журналист мәліметтің осы орташа көрсеткішін анықтап білу керек. Егер ол ақшаға байланысты болатын болса, санға байланысты болатын болса, орташа көрсеткішін білу бұл мәлімет қаншалықты құнды немесе құнсыз екенін түсінуге мүмкіндік береді. Келесі есептеу. Көп ба, аз ба, артық ба, кем ба, бөлеміз ба, аламыз ба, соны білу керек. Және датаны оны қайтара тексеру. Әдетте, мәселен, мен мәліметті бір ізге түсірген кезде, менімен бірге екінші кісі де бір ізге түсіреді. Соңда, екі адамның бір ізге түсірген дүниесін салыстырады. Қателік деңгейі кем дегенде 3%-дан аз болса, я, онда ол дерекпен жұмыс істеуге болады деген сөз. Екі адамды ізге түсірді, бірақ екеуінде екеуіндегі қатер деңгейі 20%-15% болса, онда дата журналистикада ол нәрсе әзірге жұмыс істей алмаймыз деген сөз. Сондықтан мәліметтер барлығы бір ізге түспейінше, оған көзіміз жетпейінше дұрыс бұрыстығына келесі қадамға өте алмайды екенбіз. Сонымен бізде бірінші қадам не болды? Мәлімет табу. Екінші қадам мәліметке анализ жасау, яки деректермен сұхбат құру. Келесі қадам енді оқиғаны баяндау. Мәліметті сұрыптадық, ішінен көрдік деректі. Енді бізге ол деректің ішінде бәрі керек болмауы мүмкін. Бұл жерде мына нәрсені айтып өтуіміз керек. Біз бірінші дата проектке кіріспес бұрын, біз ең бірінші датаны тауып, сосын барып датаға бір датадан бір оқиға шығарамыз ба? Жоқ, әлде біздің ойымызда бір әубастан бір ой бар, идея бар, я бір гипотеза бар, тұжырым бар. Және енді сол тұжырымға байланысты біз керекті дүниені алып шығамыз ба? Сұраққа байланысты сіздердің пікірлеріңізді білгім келеді. Сонымен біз бірінші деректі тауып, деректің негізінде оқиға құрастырамыз ба? Жоқ, әлде біздің басымызда бірінші бір оқиға болады да, біз сол оқиға қажетті, біз деректі іздеп табамыз ба? Кім қалай ойлайды екен? Я, Назгүл жауап берді. Назгүлдің жауап бергені. Негізінен бұл жобаға байланысты, бірақ көбіретте бізде бірінші бір тұжырым пайда болады. Делік, сіз бір дүниені көріп қалдыңыз, және сізде ол күдік тудырды. Сол күдікті растау үшін ары қарай сіз белгілі бір деректер жинастыра бастайсыз. Неліктен бұл қадам дұрыс деп есептелінеді? Себебі, егер сіз бірінші бір деректерді тауып алып, деректерді оны сүзгіден өткізіп, сосын деректерге сұхбат құрып, дерекке қарайтын болсаңыз, сізде біріншіден әртүрлі тақырыптар туындайды, және сіз дата проектіңіз созылып кетеді. Сіз, мына жерде қызық екен дейсіз, сіз соның соңынан кетесіз.
келесіз, сіз мына бір жер маған қызық екен деп сіз соңынан кетесіз. Яғни дата проект ол өте қымбат проект, яғни сізде бір фокусыңыз нақты болмайды. Сол үшін бірінші сізде бір күдік туындайды, сіз бір нәрсені көрдіңіз, сіз соны растау үшін ары қарай деректерді жинастырасыз, салыстырасыз, қарайсыз, сіздің күдігіңіз не расталады, гипотезаңыз немесе гипотезаңыз сіздің расталмайды. Яғни бұл негізгі қазір көп қолданатын тәсіл. Келесі тәсіл неліктен сіз датаны бірінші таптыңызда, сосын датадан сіз барасыз да датадан барасыз да бірінші барып іздей бастайсыз. Бұның қауіпті себебі адам мәлімет болатын болса өзінің ойлап тұрған сұрағына жауапты мейлінше іздеуге тырысады да тура соған сәйкестен тұрысады. Яғни датаның жетегінде кетіп қалу қаупі көп туындайды. Осы қауіп болмас үшін бірінші біз бір тұжырым жасап аламыз. Делік мен тұжырымым бойынша мысалы мен Ақтауға бардым делік, Ақтауда мәселен қылмыс көп деген сөзді естідім және Ақтауға бардым. Ақтауда шынымен қарасам менде қылмыс көп екен, бір екі қылмысты шынымен күндіз көзім шалды. Менде күдік туындады, Ақтауда осы қылмыс көп па, аз ба? Мен не істеймін? Мен барамын да Атырау немесе Ақтауға байланысты деректерді қарастыра бастаймын, қылмыстық мәліметті қарастыра бастаймын, сөйтіп сол қылмыстық мәліметті мен сараптай бастаймын. Сол нәтижесінде ол маған көрсетеді, шынымен қылмыс көп болу ма екен, жоқ аз болу ма екен, соңғы 6 айдың ішінде, жас ішінде қалай болды екен деген сияқты. Яғни бірінші менде бір тұжырым болады, сол тұжырымды ары қарай мен тексеру үшін, тұжырымды рас өтірігін көру үшін, салыстыру үшін мен деректерге жүгінемін. Яғни деректер ол бізде құралдар деген сөз. Сіз егер бірінші деректерді негізге алып, деректердің ішінен ақпарат іздейтін болсаңыз, біріншіден адасасыз, екіншіден сіз өзіңіздің дұрыстығыңызды дәлелдеу үшін сіз қателесіп соған кетіп қалуыңыз мүмкін. Осы нәрсені алдын алу үшін көбінесе бізде бірінші деректерді шыққаннан кейін бірден бір тұжырым жасалады. Яғни сүзгіден өткіздік, енді бізде бір тұжырым болады, сол тұжырыммен ары қарай біз жұмыс істейміз деген сөз. Так, мен осы жерден қазір тоқтаймын. Бірақ мен қазір 3 минут мына сұрақтарға тез толып шығамын. Егер сұрақтар ашық мәліметке қатысты болатын болса, мен соған жауап беремін. Егер аса қазір дәл қазір оған маңызды емес болса, мен де ол кейбір сұрақтарға соны жауап беремін. Себебі мен келесі қадамда сіздерге енді осы ашық мәліметті ары қарай қалай қолданып жұмыс істеуге болады деген нәрсені практикалық түрде көрсеткім келіп отыр. Сұрақтар. Так, Аянға жауап бердім деп ойлаймын, сторителлинг форматында береміз деген нәрсені. Аян айтады, өткенде спорт және туризм комитеті сұранысыңызды жазбаша кәдімгі поштамен жазбаша хат ретінде жіберіңіз деді. Ал бақ туралы заңда ақпаратты 3 күн алуға құқылымын дейді. Я, бұл енді ақпараттың қолжетімділігіне байланысты нәрсе. Бірақ бір беретін кеңесім, Аян, алдағы уақытта дата журналистер әдетте біз конференцияға басқа жаққа барған кезде ақпаратты сұратқан кезде міндетті түрде сіз біздің жаңа 3 досымыз бар ғой, MRF деген, иә, machine readable format. Яғни сіз ақпарат сұрататын болсаңыз, міндетті түрде сіз мына нәрсені көрсетіңіз. Яғни маған ақпаратты CSV, Excel, JSON немесе XLS форматына беріңіз деген нәрсені қою керекпіз. Яғни сіз жалпы Word түрінде сұрасаңыз, Word-пен біз ақпаратты, ол ашық мәлімет емес, біз ары қарай жұмыс істей алмаймыз. Сондықтан менің кеңесім, журналистер, дата журналистер бұдан былай ақпарат сұрататын болсаңыз, міндетті түрде соны енгізіңіз, пресс-конференция флешкамен жүресіз, немесе маған бірден XLS-те жіберіңіз мәліметіңізді, деректеріңізді деп сөйтіп сұрату керек. Құқық қорғау органдары болған жағдайда ол ашық не болған толық мәлен күн өтсе де мәлімет бермейді. Құқық қорғау органдары мәліметті бермесе, біз бар мәліметпен жұмыс істейміз және бар мәліметті көрсетеміз және ары қарай бұл мәліметті өзге елмен салыстырсақ болады, немесе салыстырмай сол күйінде көрсетсек болады. Себебі мәліметтің өзін көрсеткеннің өзінде бізде белгілі бір дүниелер көрсетіп тұрады. Және біз қолда бар деректі көрсетеміз. Мінекей дерек берілді, ары қарай бізге салыстырайын десек бізде дүние жоқ. Яғни бұл да болса қаншалықты қай деректі жасырып отқандығы анық көрінеді. Яғни берілген мәліметтің өзін біз жарыққа шығарсақ, ол жерден бізге тек қана жақсы дүние көрінуі мүмкін. Яғни осының өзінен біз картадан көрсететін болсақ, біз ол қандай мәліметті бізден жасырып қалғанын біз көрсете аламыз. Келесі. Я, ашық деректерді статистика кезеттен статистика сайтынан көруге болады. Енді келесі мен көрсеткім келетін қызықты жоба, ол егер қазір мен рабочий столым қосылса, мына жерде так, қосылады деп ойлаймын. Публикация экрана дейік.
Мен білесіздер, қазір Сүлеймен Демирель университетінде осы дата журналистика кіріспе сабағынан берем. Сөйтіп сол жерде менде студенттер осы өткен аптада қызықты-қызықты жоба жасады. Сол жобаның бірі осы ашық деректермен жұмыс істеу деген тапсырма берілді оларға. Сол жобаның біреуі көрсетіп келіп отыр. Менде сіздерге қазір менің экраным жұмыс істеуін көрініп тұр ма сіздерге? Себебі менде көрінбей тұр. Көрініп тұрған жоқ, иә? Так, онда әзірге былай істейік. Мен қазір сіздерге видео көрсетейін. Мына жерде бізде видео бар. Мына жерде енді келесі айтатын нәрсе, бұл осы ашық деректер көбейді. Енді ары қарай онымен қалай жұмыс істейміз, оны ары қарай қалай сараптаймыз. Жаңағы айтқан фамилияларды бір ізге түсіру үшін не істеуге болады? Бұл арада Google Refine деген бағдарламасы үлкен көмектеседі бізге. Google Refine бағдарламасы қазір бірақ ол Google-ға тиесілі емес. Google одан бас сияқты, басқа бағдарламалар сияқты проекттерді бас тартты. Сөйтіп ол қазір open source форматына түсті де, ол қазір Open Refine деп аталады. Қазір бұл видео көрсететін видео ағылшын тілінде, бірақ астында субтитры өзгертсеңіз болады. Өзіңіз қалаған тілге, бірақ қазақ тілінде сауатты аударады деп айта алмаймын, себебі роботтың тілімен аударылады. Бірақ видеоның негізінен кейбір дүниені анық түсіне аласыз. Және видео көрсетіп болғаннан кейін мен қысқаша түйін жасаймын, яғни бұл видео не туралы болды, не істеді деген сияқты. Енді осы жерге дейін сәл түсінік бере кетейін. Яғни Open Refine немесе Google Refine, Open Refine деген сұрақ болады, ресми атауы қазір Open Refine, қалай жұмыс істейді. Бұл жерде сіз дата журналист ретінде белгілі бір деректі таптыңыз. Енді ары қарай сол деректерді сіз салыстырып көргіңіз келеді екен. Ары қарай оны қалай жұмыс істетесіз? Сіз google.com сайтына кіресіз, сол жерге Open Refine деген сөз тіркесін енгізесіз.
Open Refine деген сөз тіркесі негізгеннен кейін сізде арнайы бағдарлама орнатылады. Open Refine бұл сервермен жұмыс істейтін дүние. Соны орнатқан кезде сізде бір кішкентай төрт бұрышты қара экран шығуы мүмкін. Одан қорқудың қажеті жоқ. Ол барлығы дұрыс орнатылып жатыр деген сөз. Бағдарлама орнатылғаннан кейін Open Refine бағдарламасына сіз өзіңіз тапқан MRF форматындағы, яғни JSON, CSV немесе XLS, Excel форматында файлды жүктейсіз. Жүктеген кезде, на экранда қазір YouTube-да көріп тұрғандай, ол сізде осы кейіпте жарияланады. Енді жарияланғаннан кейін, сізде ол мәліметтер бірізге түспеген болуы мүмкін. Мәселен, қазір видеода бұл кісі, мысалы, FFP деген сөз, және Federal Bureau деген сөз барлығы бір сөз екен. Бірақ бір жерде ол қысқарып жазылған, бір жерде әртүрлі тіркеспен берілген. Соны енді бір ізге түсіріп жатыр. Бір ізге түсіру үшін сізде оң жақ бағанда, егер менде қазір жұмыс істелім ашылса, менде көрсетем оны, бірақ менде ашылмай жатқан сияқты. Үстіңгі үш бұрышты, мысалы, contract ID деп тұр, үш бұрыш тұр, contractor name деп тұр, үш бұрыш тұр, үстінде. Соны бассаңыз, ары қарай сізде facet және текст, яғни текст күйіндегі нәрсені, текст күйіндегі нәрсені сіз өңдейіп көрсетесіз деген сөз. Яғни FFP-ді сіз барлығын бірдей бір мәтінге түсірсеңіз, сізде барлығы бір дерек болып, бір критерий немесе бір категория аясында топтасады. Ары қарай бір категория аясында топтасқаннан кейін, сіз оны сараптауға, яғни бір жүйеге түсіргеннен кейін, оны ары қарай есебін шығаруға сізге ол көптен көп көмек болады деген сөз. Мен қазір тағы бір рет рабочий столымды қосып көруге тырысайын. Барлығы менде егер қосылса, мен сіздерге осы практикалық түрде оны қалай істейтінімізді көрсеткім келіп отыр. Менде әлі көрсетілген жоқ қой деймін, жұмыс істелім. Менде көрсетілді ма жұмыс істелім сіздерге? Жоқ деді, я. Онда былай істейік, мен қазір онда қадам-қадам бойынша, мен сіздерге айтып отырайын, сіздер мүмкін болса, сол қадам бойынша сіздер соны істеп көрсеңіздер. Сөйтіп, біз бүгін сіздермен бірге бір дүние жасап шыққан боламыз. Ең бірінші сіздер... Ең бірінші сіздер, мен чатқа жазайын, ең бірінші сіздер data.gov.kz деген сайтқа, немесе мен қазір бірден сілтемесін берейін, мына сілтемені сіздер ашсаңыздар. Бұл сілтемеден сіздер осы электронды үкіметтегі берілген ашық мәліметті көресіз. Осы сілтемені ашыңыздар, бірінші қадам. Сілтемені ашқаннан кейін, мәселен, бәріміз бірге бірлігін аша, Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің шет мемлекеттердегі өкілдері дегенді бәріміз аша. Ашу деген үстінен шерту. Үстінен шерткен кезде сіздерде төлқұжат, деректер, жүктеу, нұсқа деген сіз метадатасын көреміз. Көріп тұрсақ, деп жазсаңыз, сіздерде осы құжаттың метадатасы көрініп тұр ма? Төлқұжат, деректер, жүктеу, нұсқа деген сөз көрініп тұр ма? Көрініп тұр. Джон Сноу, рахмет. Аян, рахмет. Келесі қадам. Енді осының ішінен сіздер барастырда жүктеу дегенді шертсеңіз, сізде Excel, Docs, JSON, XML деген бізге өзімізге таныс сөздер шығады. Сіз Excel дегенді басыңыз, сөйтіп... Бастаңыз, сізде қызық бір терезе шығады, осын айтып өтім керек. Жазбаларды таңдаңыз, бастап бір саны мың деп тұр. Яғни бұл да бір қызық жақта, яғни мәліметті жартылай ашық емес дейтіндей себебі бұл жерде кестеде мыңнан аса дүние болуы мүмкін, бірақ біз бір жүктеген кезде тек оның мыңын ғана жүктеуге бізге мүмкіндік береді. Делік, ол жерде, кешіріңіздер, ол жерде 10 мың тізім болуы мүмкін. Яғни біз онда оны 10 рет бөліп жүктеуіміз керек деген сөз.
Сондықтан бұл тұтастай алғанда мәлімет ашық па ашық, бірақ оны жүктеген кезде бізге белгілі бір қиындық тудырып отыр. Сонымен жүктеу деген жасыл түймені басамыз. Бастық және ол бізде жүктелді. Жүктелді дегендер болса, жүктелді деп сөз жазса. Я Назерке әйгерім жүктелді, бірақ енді шынасақ, ішінде қандай қызық көреміз, ішінде бізде еш қандай маңызды мәлімет жоқ екен, я? Организация дейді, кісінің аты жөні, бар болғаны екі ақ ақпарат тұр екен, яғни бұл мәліметті біз ешқалай қолдана алмаймыз деген сөз. Енді біз басқа деректі жүктейміз. Жүктеуге, жүктеуге біз Excel форматын қолданғанымыз дұрыс. Мен онда сіздерге қазір басқа сілтемені берейін. Біз жұмыс істеген осы уақытқа дейін. Мен қазір енді Атырау облысы бойынша қылмыс туралы деректі көрейік. Мінекей, мына сілтемені бассаңыздар. Мына сілтемені бассаңыздар, мен көрсетіп отқан, осы сілтемені бассаңыздар, сіздерде Атырау облысының қылмыстық құқына байланысты, қылмысқа байланысты соңғы 6 айдағы деректері шығады. Я Баубек күліп отыр, себебі бұл керемет жобаны бізде, мен студентім, осы Баубек Сағындық жасады. Өкіншісі, менде қазір мында көрсетілмей тұр картадан. Мүмкін мен қазір сізге картаны көрсетіп алатын шығар, бірден қазір мүмкін картаны көрсетіп көрейін. Мен қазір сіздерге енді осы мәліметті аштыңыздар, я Атыраудағы қылмысты жүктедік қой, Атыраудағы қылмысты. Төлқұжат, деректер жүктеу, мұнда метадатасына көрсетіп тұр, құрылған күні 12-сі, 10-ші ай дейді, осы таяуда ғана құрылған екен, мұнда өтініш қалдыру дегені бар екен, бізге керегі жүктеудің ішінде біз Excel нұсқасын таңдаймыз, Excel менен жүктегендер болса, жүктелді деп жазса. Тамаша, жүктелсе, ішін ашып қараңыздар, ішінде қандай-қандай қызықтар бар екен. Ішін ашсаңыз, Excel файлы ашылады сізде. Және бұл Excel файлда енді сізде бұл жерде өте мәліметке, дерекке өте бай файл бұл. Себебі бұл жерде қылмысты қай Атыраудың қай көшесінде жасаған, қай күні жасаған, қай айда жасаған, қандай бап бойынша сотталған, қай айда жасалған қылмыс, бірінші айда ма, екінші айда ма, және геопозициясы берілген, яғни геопозиция локациясы, я, атау бар ғой бізде, ендік, бойлық деген көрсеткіші берілген. Яғни өте мәппинге сұранып тұрған, яғни картаға түсіруге сұранып тұрған өте керемет дерек соңғы 6 айдың ішінде. Енді біз осы өте керемет деректі біз әрі қарай енді Google-дың картасына қалай салсақ болады, Google-дың картасына оны қалай орнатуға болады екен. Google-дың картасын орнату үшін сіздер бірінші gmail.com сайттарыңызға кіресіздер. Екінші gmail.com-ды ашқаннан кейін сіздер G Drive немесе Google Диск деген Google-дың қосымшасына кіресіздер. Үшінші қадам, G-Drive ашылғаннан кейін сіздер Open деген жерден, яғни G-Drive-тің ішіне кірген кезде сіздерде Drive-тің ішін басқан кезде сіздерде New деген, жаңа деген болады. Сол жаңа деген ішінен сіз орысша болса сіздерде новый деп тұратын шығар, ағылшынша new деп тұрады.
new-дан кейін мо дегенді басасыз, сосын connect мо app дейсіз. Мен жазып отырым, одан кейін new дейсіз, сосын мо дейсіз, сосын connect new app дейсіз. Бұл дегеніміз, бұл не үшін жасалып отыр? Сіз Google-дың Google Fusion деген бағдарламасын орнату үшін. Яғни осы application бар, Google-да жасап қойған. Ол application Google Drive-пен кіріктірілген. Google Drive-қа сіздер осы Google-дың Google Fusion деген таблицамен жұмыс істеуге арналған қосымшасын орнатасыздар. Google Fusion-ды орнатасыздар. Бұл қадамдар қазір сізде бірден орнатылмауы мүмкін, себебі орнату үшін сіздерде оған қазір вебинардан шығасыздар, ол жабылып қалады, түсініксіз болып қалуы мүмкін. Google Fusion-ды қысқаша айтып өтейін. Google Fusion бұл кестелерді бір-біріне осылай біріктіруге арналған. Делік, менде бір кесте бар, Қазақстандағы тұрғындар саны. Сосын мен екінші кестені алам, Қазақстандағы тұрғындардың жалақылық көрсеткіші. Яғни бір кестені мен екінші кестенің үстіне қояды екен. Яғни сол нәтижесінде Google Fusion менде осы екі кестені біріктіре отырып, маған Қазақстанда қай өңірде тұрғындар көбірек айлық табатынын, яғни көрсетеді екен. Қарабайыр мәтінмен айтқан кезде Google Fusion бірнеше мәліметтерді бірінің үстіне бірін layers қабат ретінде қойып, бізге сол деректерді оңай түсінуге, сараптауға мүмкіндік береді. Қазір енді мен сіздерге, мен студентім жасаған, осы Google Fusion мен жасаған, және жаңағы OpenRefine бағдарламасын қолдана отырып жасаған картаны көрсетейін, содан кейін ең соңда осы сұрақтарға жауап берем, сөйтіп мен бүгінгі вебинарды бұйырса аяқтайым. Қазір сіздер мүмкін болса, мына бір көрсетілген сілтемені бассаңыздар, ашса ашылды деп, және не көріп тұрғаныңызды жазсаңыздар жақсы болар еді. Да, орысша свободная таблица деп аталуы әбден мүмкін. Да. Мен бөліскен, я, Назерке, не көріп тұрғаныңызды бір сөйлемен жазсаңыз. Егер сіздерде бәрі дұрыс ашылса, сіз жыпырлаған қызыл нүктелерді көресіздер. Бұл жыпырлаған нүктелер Атыраудағы болған қылмыстар. Яғни, дәл осы қызыл нүктеде қылмыс болған деген сөз. Яғни, сіз 6 айдың ішінде, биылғы жылдың басынан бастап, Атыраудың қай бұрышында, қай көшесінде, қай үйде, қандай қылмыс болғанын көресіз. Және осы қызыл нүктенің үстінен бастаңыз, сіз қылмыстың тіркелген орган, қылмыс жасалған күн, мәселен, мына бір қылмыс 24-ші мамыр күні жасалған екен, қылмыстың уақыты бір деп тұр, яғни ол бірінші уақыт дегеніміз ол түске дейін таңертеңгі уақыт, қылмыстық бап, яғни бұл қылмыскер қандай бап бойынша жазаға тартылған, қылмыстың деңгейі B деген бұл 2 немесе 5 жыл аралығында бас бостан айырылу деген сөз, яғни қылмыстың деңгейі B бұл осы жасалған қылмыскер 2 немесе 5 жылға бас бостандығынан айырылды деген сөз. Бұл картаны көре отырып, біз қандай мәліметке қанығамыз? Яғни, Атырауда соңғы 6 айдың ішінде Атыраудың қай бөлігінде қылмыс жиі жасалған? Келесі сұраққа жауап табамыз ол. Атырауда қай айда қылмыс өте жиі болған? Келесі сұрақ. Атырауда қай уақытта, таңертең бе, күндіз бе, жоқ түнде ме жүру қауіпті болған ба, жоқ қауіпсіз болған ба деген біз бірнеше сұрақтарға жауап табады екенбіз. Немесе Атырауда қай ауданда қылмыс аз болған, немесе қылмыстың түрі аз болған деген сияқты. Ал storytelling үшін мына жерде анау картада сіз Orthodox Christian Cemetery деген бар, яғни бұл христиандардың бейіттері, мазарлары. Егер үстінен екі рет шертсеңіз, сізде үлкендеу башылады. Соның үшінде, яғни сіз бейіттің, мазардың ішінде де бір 10 шақты қылмыс болғанын көріп тұрсыз. Яғни бұл да өте қызықты сторителлинге сұранып тұрған дүние. Бұл енді бізде әзір бірінші қадам болды. Баубек Сағындық жасаған жоба. Баубектің жасаған жобасы. Бұл енді бірінші қадамы. Баубек қазір вебинарға қосыла алмайды, бірақ Баубек бұны қалай жасады деген сұраққа
енді жауап беретін болсам. Бұл бұл жасау үшін бірінші Баубек жаңағы ашық деректерді мәліметті алды. Алғаннан кейін ол деректерді OpenRefine арқылы, яғни ол анализ сұрыптады. Себебі дәл сіздер қазір Fusion-ға бұны сала салсаңыз, сіздер тура осындай карта шықпайды. Себебі сіздер оны әлі де Google-дің картасы түсіну үшін сіз белгілі бір деңгейде оны сұрыптай білуіңіз керек. Бірінші Баубек соны сұрыптады, ішіндегі деректерді бір ізге түсірді. Өзінде сұрақ болды, яғни қылмыс қай ауданда болады деген тиісінше сол сұраққа жауап беру үшін негізгі кестелерін ретке келтірді. Атаулар әртүрлі болды. Егер сіз қазір Атыраудан жүктелген кестені ашсаңыз, бір жерде ол жерде Атырау облысы деп тұр, немесе бір жерде Индер ауданы деп тұр, немесе орысша жазылған болуы мүмкін. Сол дүниенің барлығын ол бірізге түсірген, бірізге көрсеткен түсіріп, соның бәрін бірізге түсіргеннен кейін барып, сосын сол Excel кестесін ол Excel кестесін Google Fusion-ға салған. Google Fusion-ға салғаннан кейін Google-да осы карта көрсетеді, яғни Google-дің геолокациясы менен жаңағы атаулар бірден және бір жақсы жаңағы деректе бізде ендік және бойлық бойынша көрсетіліп тұрды. Дәл сол бойынша бізге қылмыстың қай нүктеде болғанын бірден көрсетеді. Нәтижесінде бізде тамаша өте әдемі осындай инфографика маппинг көрінді. Енді келесі қадам біз жасайын деп отырған ол бұйырса енді қылмыстың деңгейі бойынша түске бөлу, яғни ауыр қылмыстар бойынша түске бөлу, жеңіл қылмыстарды басқа түске бөлу деген сияқты. Келесі қадам ол айлар бойынша, яғни слоттар жасау, қаңтар айында қай точкалы, қай жерде қылмыс көп болды, яғни жыпырлаған точка шығады деген сияқты. Келесі күндіз бе, түнде ме деген сияқты. Енді оны жасау үшін бізге ары қарай қосымша программирование керек, яғни ол код жазылу керек. Сол код арқылы сонда бізде әдемі бір сайт жасауға болады. Сол сайттың негізінде кейін адамдар осы сайтқа кіріп, жалпы Атырауда қылмыстың картасын, соңғы 6 айдың ішінде қылмыстың картасын біз көре аламыз, түсіне алады екенбіз. Мен осы жерден тоқтаймын. Техникалық бір қиындықтар туындап, мен сіздердің кейбір дүниелеріңізді мында сауалдарыңызды көре алмай отырмын. Қазір мен бірақ оны сауалдарыңызды көрінеді деп ойлаймын, мен де қазір сөйтіп мен сіздердің сауалдарыңызға жауап беруге тырысам қазір. Сауалдарыңыз болса, сауалдарыңызды жазыңыздар. Мен алдағы бір 5-15 минутта қазірге осы сауалдарға жауап беруге тырысам. Так, менде сауалдар неге екені назгүл шықпай жатыр. Вопросы деген орысша бір сөз тұр еді менде. Так, так, назгүл, менде неге екені сұрақтар көрінбейді. Сұрақтар бар, мен естіліп тұрым ба? Сұрақтар бар, онда Асхат, мен естіп тұрсың ба? Ашық деректер неге аз, немесе таблицаларға енгізу өте қиын дейді. Ашық деректердің аз болуы, ол түсінікті, бізде себебі мәліметпен бөлсе, мәліметтен қорқады деген сөз, белгілі бір мәліметтер кейбір адамдардың жақсы немесе өте жақсы жұмыс істейтінін көрсетіп қоюы мүмкін. Сол себепті бізде ашық деректер әзірге аз, бірақ жартылай ашық деректің өзімен біз жұмыс істей аламыз. Келесі сұрақ не болды, Назгүл? Екінші сұрақ. Келесі сұрақ, статистикалық деректерді үкіметтік органнан басқа қайдан алғанымыз дұрыс? Себебі кей мәселелер бойынша үкіметтік органдар статистикасы объектив бола бермейді. Белла Орынбетованың сұрағы. Белланың сұрағы өте орынды. Статистикадан басқа, ол егер тәуелсіз бізде мемлекеттік немесе үкіметтік емес ұйымдар статистика жинақтаса, біз орын ала аламыз. Стратегия деген бізде үкіметтік емес ұйым бар, иә. Бірақ расы бізде барлығы үкіметке тиесілі ұйымдар жинақтайды. Келесі бір дүние, ол World Bank бар, әлемдік банк, Біріккен ұлттар ұйымы бар. Содан кейін
OECD деген сайт бар. Сол сайттардан деректерді қарауға болады. Әлемдік банктің сайты бар. Қазақстан халықаралық ұйымдарға мүше болғандықтан осы дүниелердің бәріне олар ұйымдарға мәлімет беріп отырады. Және тағы бір сұрақ, Жанардың сұрағы, в чем вы сделали презентацию, в каком сервисе дейді? Маған да қызық болып отыр. Оны мен Қатын осы... PowerPoint па? Я PowerPoint, Google-дікі, бірақ сонымен қатар презентацияның соңына жүктесеңіздер, презентациям ең соңында осы презентация қалай жасалғанын, оған қандай бағдарламалар көмектескенін, соны көре аласыз, сол жерде көрсетілген. Жанат Қапалбаева, Google Drive-ты жүктеген соң не істеймін? Мен вообще түк түсінбедім бе деп отырмын, ұзақ жүктеліп жатыр дейді. Жанат, енді оны тек қана записьтен көре аласыз. Ертең запись, Ғали апа, ертең сізге де жауап. Ертең осы вебинардың записі менің сайтымда шығады. Оны мен бөлісемін сілтемелерін, сол жерден қарап бәрін көріп алсаңыздар болады. Жанат, үй тапсырмасы қандай? Жасап көрейін десем дейді қазір. Иә, қазір Асхат үй тапсырмасын береді. Сұрақтар маған көрінді, Назгүл, енді. Так, үй тапсырмасы. Үй тапсырмасы сіздерге. Так, бірінші, сіздер үй тапсырмасы ретінде, бірінші, сіздер біздің қай елде, дүние жүзінде ашық деректер бар. Ашық деректер бойынша елдердің ранкингі керек. Кем, мәселен, 5 елді аласыз. Ол Европадан болу мүмкін, Азиядан болу мүмкін, иә. 5 елді аласыз. 5 елде сіз сайттары бар ма, жоқ па? Яғни ашық мәліметтері бар мемлекетке жатқызасыз ба, жоқ па, және неге негіздеу керексіз? Мәселен, 5 елді алдыңыз, сіз айтасыз, Ресей ашық деректер бойынша менің ойымда бірінші орында. Негіздеңіз, неге? Екінші орында наутер, негіздеу керексіз, неге? Оны сіз бір сайтынан көрдіңіз ба, жоқ, заңнамасы сондай ма екен, соны негіздеу керексіз. Бұл сізде бірінші тапсырма. Екінші тапсырма. Қазақстандағы Gov, DataGov сайтына кіресіз. DataGov.kz сайтына кіресіз де, ішінде кем дегенде мыңнан асатын деректері бар файлды табасыз. Яғни 100 емес, 200 емес, кем дегенде Excel-де ол мың тізімі болу керек. Сіз соны табу керексіз. Оны тапқаннан кейін, оны тапқаннан кейін сіз осы файлды так, OpenRefine-ді қазір оны түсіну қиын болады. Сіз ол файлды Google Drive-қа жүктейсіз. Яғни Google Drive-қа жүктейсіз де, Google Drive-қа жүктейсіз. Сөйтіп Google Drive-тан оны Excel файлды Назгүлмен бөлісесіз. Егер оңай болады десеңіздер, мен Назгүлге жазып беріп жүрейін тапсырманы. Сосын Назгүл, сіздерге пошталарыңыз бар. Назгүлде, Назгүл пошталарыңызға осы тапсырманы сізге жібереді. Сосын тапсырманы орындап болғаннан кейін сіздер соны Назгүлге жібересіз. Так, Джон Сноу деген кісі өте жақсы сұрақ қойды. Астанадағы қылмыстар туралы деректерді алып, өзім істеп бастап едім. Роуз пен Картс та ашылып тұр, бірақ карта шықпай тұр дейді. Өте дұрыс сұрақ, себебі бұл жерде бізде деректе бір дерек жетіспейді деген сөз. Ол адрес, яғни мекенжай атаулары көрсетілмегендіктен, ол жерде бізде карта ол шықпай тұр, Джон Сноу. Себебі сіз карта жасайтын болсаңыз, міндетті бір геолокация болу керек. Және ол геолокацияңызды сізде Google түсіну керек. Google түсінгеннен кейін барып, сізде мәлімет енгізгеннен кейін ол карта шығады.
Және келесі нәрсе, сізде жүктедіңіз Excel файлды, бірақ сізде қайтадан адрес тұр, бірақ сізде карта шықпайды. Неліктен? Ол сіз адресіңіз бір ізділікке түспеген деген сөз. Яғни сіз картаңызды, кешіріңіз, деректеріңізді, Excel файлыңызды бір жүйеге дұрыс келтірген жоқсыз деген сөз. Мен көп студентімде сондай қате бар. Керемет болып табады мәліметті, бәрін енгізеді, бірақ ол болған жер мекен ретінде Қырғызстанды көрсетіп тұруы мүмкін, басқа елді көрсетіп тұруы мүмкін, бірақ бастан Қазақстан деп тұрады. Бұл жаңағы мәлімет дұрыс жүйеленбейді деген сөз ішінде, яғни мәліметті дұрыс сұрыптау керек. Ең көп уақыт алатыны дата журналистикада осы сәт. Ал ең бақыт сыйлайтын сәт, ол сіз бір түймені басқан кезде мәліметтің барлығы әп әдемі болып, Баубектікіндей әдемі картада шығып тұруы немесе тұрмауы. Егер басқа сауалдарыңыз жоқ болса, мен осы жерден тоқтатам. Өкінішке қарай, сіздерге мен OpenRefine-ді өз рабочий столына көрсете алмадым, бірақ бұл бізде соңғы семинар деп ойламаймын. Бір ғана хабарландыру, бұйырса 11-де ғой деймін, медиа құрылтай өтеді Алматыда. Медиа құрылтайда мен тікелей осы практикалық түрде біз OpenRefine-мен бір жобаны жасап көреміз. Егер мүмкіндіктеріңіз болса, бүгіннен қалмай осы тренингке қатысуға өтініш білдірсеңіздер болады. Сол жерде практикалық түрде осы OpenRefine-ді қалай жұмыс істейтінін бұйырса мен көрсетсем. Әзірге Назгүл менде осы. Басқа қосымша сұрақтарыңыз болса, мені қалай табу керек деген білесіздер. Мені интернеттен, немесе мен почтам көрсетілген, Twitter-ден, Instagram-нан іздесеңіздер болады. Осында мүмкіндік тудырған интерньюсқа көп рахмет. Келесі вебинардан қалыс қалмаңыздар, себебі келесі вебинар өте қызықты болады деп ойлаймын. Себебі бұл Назгүл Қожабекова сіздерге нақты визуализациялық құралдарын көрсетеді. Бұл осы дата журналистиканың бір өте айнымас бір бөлігі. Рахмет, Асхат. Мен дауысым естіліп тұрма. Рахмет қатысушыларға. Бізде бүгін 19 адам болды. Енді 4-еу модератор дегенде бізде бүгін 15 қатысушы болды. Бір ескерту жасайын деп едім қатысушыларға. Мүмкіндіктеріңізше өз аты жөндеріңізбен тіркелсеңіз, мысалы Джон Сноу деген кім екенін, мен оған қалай ол кісімен қалай байланыс жасауым керек, ол бізге тіркелген қатысушы ма, тіркелмеген қатысушы ма, мен мысалы оны білмеймін. Сондықтан мүмкіндігінше өз аты жөндеріңізбен тіркелсеңіз. Ертең Асхаттың берген тапсырмаларын мен сіздерге жазбаша түрде файл күйінде мына вебинардың записінің сілтемесімен бірге әрқайсыңыз тіркелген қатысушылардың, менің списігімдегі тіркелген қатысушылардың почталарына жолдаймын. Тіркелмеген қатысушылар сіздерге тапсырма орындау міндетті емес, сіздер жай ғана тыңдайсыздар. Келесі вебинар 8 қарашада, уақыты осы, сағат 4 өте ыңғайлы деп ойлаймын, сағат 4, жұмыс күннің бір жағы соңғы жағы да, и сіздерде қатты шаршамайсыздар, сондықтан сол күн өткіземіз, енді ол күні мен мынандай далада отырмайтын шығармын деп сенемін, сондықтан сол тағы да сұрақтарыңыз болса, тағы 2 минут уақыттарыңыз бар, жылдам-жылдам сұрап алыңыздар, Асхат тағы да айтарың болса. Мен айтатыным, дата журналистиканы бірден меңгере қоямын деу қиын. Бұл өте көп уақытты талап етеді. Және бұл маңызды нәрсе, бұл қауіпті журналистиканың түріне жатады. Себебі көп адамдар сан арқылы көп нәрсені бірден ашып түсіндіруге болады. Сондықтан көп адамдар бұдан қорқады. Бірақ бұл сонымен қатар ең көп ақша табатын дүниежүзіндегі журналистиканың бірі. Кәсіп иесі ретінде нағыз журналист болам десеңіздер, дата журналистиканың бірігі кеңестіремін. Және тағы да бір айта кететіні, сіздерді бүгін көп байқағаным ашық деректер мен ақпаратқа қол жеткізу арасында кішкене бізде түсініспеушілік болып жатқан сияқты. Иә, ашық деректер біздің азаматтардың ақпаратқа қол жеткізу құқығын қамтамасыз ету мақсатында жасалып жатқан жалпы open data үлкен қозғалыс, әлемдік соған қосылып жатқан түріміз енді. Ал ақпаратқа қол жеткізу туралы заң жөнінде біз мына жақта уже келісіп үлгердік, үлкен вебинар жасаймыз, оны әлі шешеміз, орыс тілінде жасаймыз ба, немесе жеке қазақ тілінде жасаймыз ба, бірақ заңгердің, журналистердің, маманның қатысуымен таза ақпаратқа қол жеткізу туралы заң, және журналистердің ақпарат сұрату, ақпарат алу құқығы қалай жүзеге асып жатқан, және оны қалай қорғауға болады, сіздер ақпарат сұратуда қандай құқықтарыңыз бар екені туралы сондай вебинар жасаймыз.
оған алаңдамаңыздар. Сол үшін кішкене ашық деректермен, ашық дата журналистикамен таза ақпаратқа қол жеткізу, сұраныс бойынша ақпарат алу арасындағы айырмашылықты түсіне білсеңіздер екен деген өтініш бар. Онда Асхат, қоштасамыз. Жақсы, онда сау болыңыздар. Рахмет барлықтарыңызға. Ертең новый репортер сайтына кіруді ұмытпаңыздар. newreporter.org/kz. Ертең бәрі сол жерде болады. Жақсы, сау болыңыздар. Талдықорғаннан сәлем.